Халқа қызмет көрсету басты міндет. Бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы Жамбыл облыстық филиалы директорының орынбасары Данияр Медетбековтің қатысуымен брифинг өтті. Онда ағымдағы жылда атқарылған жұмыстар жөнінде баяндалып, алда тұрған мақсат міндеттер айқындалды. Заманның көшінен қалма уақыт талабы. Қазіргі таңда электронды қызмет көрсету қарқынды дамуда. Айта кетсек, биыл фронт офистер арқылы 2547 қызмет онлайн түрінде көрсетілген. Облыс бойынша халықтың цифрлық сауаттылығын арттыру мақсатында білім беру мекемелерінде сауда орталықтарында ағымдағы жылдың 10 айында 211592 азаматты оқыту жоспарланған. Жобасыке асыруда өздеріңізге мәлім 2022 жылдың 10 айында филиал тарапынан бекітілген қызметтік көліктер арқылы жылжымалы халыққа қызмет көрсету бойынша мобиль топ аудандық алыс ауыл аймақтарға жалпы 613 шығу ұйымдастырылып 10119 мемлекеттік қызмет көрсетілген болатын. Бүгінгі күні азаматтар уақытын тиімді пайдалану мақсатында жаңа сервистер қосылған. Атап айтсақ, құжаттарды қызмет алушылардың мекен жайына жеткізу жұмысы. Жандану бар жерде, өсу де бар. Өркениет өміріне қарай бейімделу өз қолымызда. Көңілім толып. Барсақ барлығын шығарып береді ғой. Және электронды Егов мобильмен де шығара береміз ғой. Құжат неге барғам? Демде тие жақсы істеп берді. Көп кеткен жоқ қой аға. Соңға негіз көңіл солмайды. Жақсы, электронды. Бәрсі пайы, жақсы. Тез әрі жедел, жылдам. Қанағаттанатындай. Жансая Дүйсенқұл, Руслан Сандыбай, Айқын Ақпарат.